WBA-дің суперчемпионы деген титулы кімге бұйыруы мүмкін? Ол жақын арада белгілі болады. Өйткені кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин Дэниел Гилмен жұдырықтаспақ. Орта салмақтағы әлем чемпионы бүкіләлемдік бокс қауымдастығынан арнайы рұқсат алыпты. Енді Головкиннің австралиялық Гилмен өтетін жекпе-жегін боксер қауым тағатсыздана күтетін болды. Боксшылар шаршы алаңға 26 шілдеде шығады. Геннадий үшін бұл жекпе-жек кәсіби алаңда өткізетін 30 айқасы болады. Сөйтіп ол WBA ұсынатын титул 11-ші мәрте қорғайды.